В синем углу октагона боец из Узбекистана. Ему 20 лет, его рост 108 сантиметров. Его официальный вес 75,2 килограмма. Он мастер спорта по кикбоксингу. Чемпион Узбекистана по ММА. Мастер спорта по грэпплингу. Его профессиональный рекорд 2 победы, 2 поражения. Итак, в синем углу октагона Абдул Хазиз Золотой Сутволдиев. В красном углу октагона его оппонент в этом бою. Боец из Казахстана, город Алматы. Ему 25 лет. Его рост 108 сантиметров. Его официальный вес 74,7 килограммов. Его профессиональный рекорд 2 победы, 0 поражений. В красном углу октагона Еркебулан Тохтар. Рефери в октагоне Даурбек Закаев. Бойцы на середину. Бойцы, правила знаем, не нарушаем. Регламент будет 3 раунда по 5 минут. Внимательно слушаем меня. После команды стоп, все действия прекращаем. Покажите красивый достойный бой. Удачи. Скисат. Скисат, ережені білеміз, және ережені бұзбаймыз. Бұл Дәуренбек Жақаев, тыңбас, тағидас. Жалпы жекпе-жектерде. Боец, вы готовы? Боец, вы готовы? Сахадай сай, барлығы да дайын, екі жауынгер де дайын. Ал Дәуренбек Жақаев қазір барлығын жіті бақылауында ұстайды. Нұрсұлтан Рузубаев қазір өзінің отандасы Әбділ Сатвалдиевтің бұрышына келіп отыр. Енді лоу-кик жаман емес, 20 жастағы өзбекстандықтың қимылы қазір. Бас салып шабуылға шығама қалай болады бұл жерде Еркебұлан Тоқтар. Бұған дейін айттық, бір кездесу небәрі 20 секундқа жалғасқан, екіншісі 34 секунд аяқталған деп. Тейкдаун қазір Абдулазиз Сатвалдиевтің меншісінде қалады бұл жерде. Гелетина жасауға мүмкіндік бар енді, бірақ ол жолды таңдамайтын шығар қазір Еркебұлан Тоқтар. Жоқ, сол қолымен шын мәнінде қазір қылқындыру әдісіне көшті. Ай, тамаша позицияда қазір. Бұл жерде тырп еткізбей ұстауға болады. Бірақ Абдулазиз Сатвалдиев сытыл шығып кетті қазір. Еркебұланның... Ай, енді бұл жерде, құрмет достар, дәл осылай аяқталады деп. Кім ойлаған бұл кездесуді? Біз мақтаған, ел жақтаған, қыз мақтаған Еркебұлан Тоқтар жеңіліп қалды қазір. Қызбалыққа салыну керек емес шығар мүмкін. Абдулазиз Сатвалдиев небәрі бірінші раундтың бірінші минутында кездесуді аяқтап отыр. Қылқындыру әдісі орын алды. Еркебұлан Тоқтарға қызбалыққа салынып, шабуылға бірден бас салып шығуға болмайды енді. Мұндай жауапкершілігі мол кездесуде. В этом динамичном бою победу на первой минуте 11 секунде первого раунда одержал боец из синего угла октагона Абдул-Азиз Золотой Сотволдиев. Өкінішті әрине. Абдул-Азиз алтын бала Сотволдиев. Еркебұлан Тоқтар, жарайсың енді бұл жерде міне нағыз жігітті жеңілісті дәл осылай қабылдау керек. Иә, жеңілдің бе мойында қабылда. Бұл спорт, спортта жеңіс пен жеңіліс бір қатарда жүреді. Алдындағы сол Арсений Азаматұлының бапкерінің әрекеті тағы да есіме түсіп кетіп отыр. Құдай қаласа мен иншаллах мәші бойымды мен үйтіп алдым. Underdog организаторлары Фаруз әкеге, Фарух әкеге, Underdog үз Октагон лигаға спасибо большой. Басик күннатларым Нұрсұлтан Розбаев, Жонбек Тигр Камилев, Хамелеге рахмат, яқынларым. Хамелеге рахмат. Хамда мой тренер Мухаммад Алташ Тұрғунов. Ұстазымы мехнатлары көтті бөтті. Ұстаз рахмет әддіші, Құда қаласы үйттім әндіп қайтады. Бәді берген мән, мәне үйттім Құда қаласы. Ба отан әмге көтті рахмет, дуа құттырышкен үшін. Ба бәрче достларым, Раушан Зайыр Жанов, Міржамал, Міркамилов, Шағзат Марупов,
va akalarim Ulug'bek Boboyev hammalariga rahmat. Очень спасибо большое. Кобра Ахмед. Давайте поздравим победителя. Өте жылдам аяқталған кездесудің қызық сәттеріне тағы да бір көз жүгіртіп өтейік шығадыр. Осы жерде енді қазір бірінші болып әтші жасаған Ерке Улан болатын, бірақ қараңыз өзбекстандық спортшыда осал емес екен. Мүмкіндік туындады, бірден мүмкіндігін пайдаланды. Бұл жерде күтіп отқан жоқ, уақыт созып отқан жоқ. Қолынан келсе қонышынан бас демекші. Қарсылас осындай мүмкіндік беріп тұрғаннан кейін кездесуді аяқтауға тура келді. Абдул-Азиз Сатывалдиев. Кім ойлаған енді? Бұған дейінгі айттық, екі жеңілісі бар деп жалпы. Бір деректерде бір ғана жеңісі бар деп көрсетілген. Ал дәл осы жекпе-жектің алдында екі жеңіс, екі жеңіліс деп көрсетті оның рекорды. Енді міне үшінші жеңісін тойлап отыр қазір. Өте сондай бір жарқын жеңіс болды әрине.